Келдіңіздер менің каналыма. Бүгін сіздерге красный бархат тортының рецептімен бөлісемін. Жасап көріңіздер. Рецепті өте оңай, қолжетімді. Міне қараңыздар, бисквиті өте керемет болып шыққан. Ал енді жасап көрейік. Температурасында тұрған сары майға қант салып, миксермен араластырамыз. Үстіне ванилин қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Енді үстіне сұйық майды құямыз. Сосын жұмыртқамызды бір-бірден құямыз. Барлығын жақсылап араластырамыз сосын миксермен. Міне барлығы араласып шықты. Енді миксерден ала тұрып, ұн, какао, тұзды қосып, ситадан өткізіп аламыз да қайтып айналдырамыз. Айранға сода салып, соданы гаситетіп, ішіне краскамызды саламыз. Қызыл гелевой болса гелевой, порошок болса порошок, қандай краскаларыңыз бар, пищевой. Соны бәрін жаңағы айналып жатқан тестаға құямыз. Бәрін жақсылап араластырып, сосын формамызға уже құя беруге болады. Листіне пісірейін деп жатыр. Барлығын жан-жағына жайып аламыз, тегістеп. Ақ кольцоның формасына да пісіріп алуға болады. Бірақ та кескенде бархатный торттың бисквиті өте жұмсақ, үлпілдеп, үгітіліп тұрады. Кескенде бәрі шашылмау үшін мен андай листіге пісіріп, сосын төртке бөлдім. Бисквитіміз пісіп шықты. Осылай төртке бөліп алды, бірінің үстіне бірін жасау үшін. Бисквиттеріміз суығанша дейін енді кремін жасап алайық. Творожный сыр, сливки, сахарная пудра қосып, үшеуін жақсылап араластырдым. Бисквиттерді осылай бірін үстіне бірін қосып, шеттерін осылай кесіп алдым. Шеттері бізге қазір жан-жағына майдалап жағамыз жабыстырып. Бисквитті осылай кесіп алдым, қалған кусоктарын майдалап қойдым, қазір жан-жағына жағу үшін. Красный бархатты жасап шықтық. Тортымызды енді үстін әсемділікке клубникаларыңыз болса, клубниканы қойып шықса өте әдемі болып шығады. Мен жаңағы қалған кремді осылай жағып шықтым. Тортымыз дайын. Бисквиті өте керемет болып шықты. Жасап көріңіздер.